Исен мусы струдан туры эфирда Татарстан хабарлары студии Дауайгель Бадрединова бүгін программада. Октябрь шахар шегендегі бинаны не ищен сутелер. Приехал бульдозер 4 января, начал сносить здание. Береда не была шахам, жерлі холық не ищен қоршы. Былар қоқында Нияз Рахман. Бензин қиметленді. Хамалы бейлер тоғын орташақ. Бүтін дәс артам. Нерсеге барабыз, нерсеге келебіз. Біз өзімізді бек ауыр халде. Көп меге хаманы нерсе білен оңлаталар. Гүзел әлім өбілішті. Сіз бәйесі білен жетіштіруді әкемем. Көп хайуан осыр етіруған күшілері, конечно, убытышны енді олар, потому что көп сіз доларға оқшылыға үйренгенлер. Сүтшілік тармағындағы тескәрі тенденцияна Ләйсан Сабирова үйренді. Қазан циркында ремонт қойшан түгәлленешек. Руслан Онюклен медвежатникті шылар бек көп. Мана Руслан Қысынжына білішті. Тарих битлерінен трактор ұзды. Қазаның октябрь шахарчығындағы юртларыны сүтіне шахар қолқы шылай дебаты. Бүгін мұндалекігі балалар бақшасы хәм кейбіт бинасын кирпішлерге сүтелер. Микрорайонының жесімі есіміне көрегіне түгіл мұндағы көпшілік объектлар. Революцияға қадар өктізілі хәм шахарда бұл шыр мұхитын соқлаушы ұрыннар башқа йоқ. Түзішілерінің рәқсәті бар, тек жерлі халық ішілер законсыз башланды дей. Сүтілуші бинаның язмышы хақында Нияз Рахман. Бұл видеоязманы октябрь шахаршығында шөшілер 4-ші ғынварда шырашыл күні мұнда техника әлікігі қарби таварлар кебетін қамбауалар бақшасы бинасын жемірі башылай, қатта құймада юғы деді қалық. Увидели, выбежили. Біз құрқып егіріп шықтық, шынке аның территориясы ашығыды, онда ешқына балалар кіріп ойнай. Шуа күрауларының іште қолы құрқынышы бар, қалық техниканы тоқтатты. Кирте 2-ші күннігіне қойыла, амындағы әлме тоқтаға қорасан, 3-5-ші күнні башланырға тиеш бұла. Тек қазір құйба бар тоқта йоқ. Аптыраған қолық шында өк тиешлі органдарға қуат елі. Бұ тарихи бина қаманы бұлай сөйтергі құқықлары йоқ еді деялар. Данный здание находится. Бубина тарихи жерлік шегінде орнашқан мұннан тыш аңа шахарны формулаштырушы объект болып танылу турында дәреже берілі. 272-273 номерлар астында тіркелген. Ол октябрь шахар шегінің балалар бақшасы бинасы. Әлігі бина Ирақ 1910 жылда түзілді жерлік қолық фикіріне қорағанда сүнгі жіне ел үшінде құнманыл қолданылышта болмай. Хәм бұйыл башында нехайет мұнда түзішілер барлыққа келі, хәм оны сөтерге кірішелер. Бүгін мұнда техника юғы енді ішшелер кирпіш сүті. Біз 15 күшінді санадық ішілеріні башқарушы түзіліш кампаниясы жетекшілігі де келіп жетті. Балалар бақшасы орынында үрияңа сәуде өзегі қолқып шығарға тиеш екен. Іш закон негізінде бара балалар бақшасы бинасын башқа орынға сөтіп жиябыз дейлер. Бұл рұқсат нәтижесінде біз бұл бинаны октябрь шәһәршігінде башқа орынға көшіріп сала алабыз. Оның орыны һәм көшірілуі Татарстанның мәдәният министрлігі тарафынан расланған. Жетмеген кирпіштерін башқа сөтілешек биналардан алашақпыз. Түзуші компания тарафынан тиешілі өлшеушілері башқарылды һәм алар мәдәният министрлігіна эскиз проектіні тәқдим етті. Ол шәһәр түзілеші комиссиясы қарары негізінде. Түзуші компания тарихи бина кирпішлерін пайдаланып, оны яңадан тұрғызашақ. Ә рұқсат Қазан башқарма комитеті тарафынан берілі, шынки шәһәр түзіліші ішшенлігіне олар жауаплы. Сүтішілер қам түзішілер 70% кирпеш соқлана деп білдірі балалар бақшасының тұша қаршықты тағын 3 бұрынғы үйір сүтілешек. Онда тұрышыларыны яңа фатырларға көшерерге жиналар бұл үшінде башланған. Хомман октябр шақаршығында 13 яңа үйір баш қалқытырға тиеш. Мұнда яңа тұра комплекс болашақ. Абақшаны есе ел дауымында яңадан түзіп қойарға уағда етелер. Тек сөйтеп жиылған құрылманың тарихи үзі өзіншәлігі қолыр ма? Хомман 20-ші ғасыр башы совет шыр архитектурасы болған шақар мұхиті неге соқланмай? Бүгін қазанлыларыны қам тарихи шақарыны яр радуше белгішлеріне шул сұрау бұрши. Нияз Рахман, Әмір Зәлішев, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Қазанның Вахитов районы судында Мергасов юрты бойынша іш қорала башлады. Ол шәһәрінің нақ үзәгінде Шірік көл бойында тұра. Бас қала хакимияты онда яшәүшілерні авария хәліндегі тұрақларынан суд аша шығармақшы. Бұл проблема хақында біз сізге Татарстан хабарларының узған шығарылышларында көрсәткен едік. Мұнда яшәүшілерді социальный айым бойынша келішуні үзіп, Салават көпірі комплексіне көшірмекшілер халық қоршы. Дзержинский урамындағы йорт 2009 жылда ауқ авария хәлінде деп табыла. Судның шираттағы отырышы 26 январда ұзашақ. Бензин бәйесі ортаның хақы әлі декабрь оқырындағына юғарға өрмәләген еді, тек ол да сұңғысы болмаған. Бірінші ғынвардан яғылық акцизлар артты. Бұл сұңғы қиметленуімі, ол азық тілікке бәйелер өсуге кетірмесімі білгішілер хәм автомобильер түшілер фикірін бүгін Гүзәл Әлімова тыңлады. Бензин қиметлене енді қиметлене, мәне арзан деп, мұнда жеребіз қазір. Рауэл Ғабидуллин шәһәрдегі ең арзанлы яғылық салу станциясына ерілге тырышақ әйлері 2 машина, 3 бола бензинға ақша шақты кетем. Тегінде мұнда жересіңді бірер 5-шер мін полюбом шыға енді.
ойсайын, әрбір машинаға. Яғылыққа бейі декабр ақырында артты ұшақта яңа ел мәшәкәтләрі білен ерген қолық оны қазіргіне көрі. 95-ші маркы 40 сом 30 тиен. Бүтін дәс артта. Нәрсеге барабыз, нәрсеге келебіз, бір күші, бір сүз айта алмай. Таксида шылайында бір мін кирасы кейті? Приходыз, поднимай тариф по перевозкам. Мен ек ташым әлбетті яғылыққа бейі артқаш, ол қолданушы жилкесіне түші, бізді тарифларыны көтерәбіз. Татарстанда қазір 900-ден артық яғылық салу станциясы, олар бейелеріні республикадағы мотор яғылығын рационал қолдану идарәсі білен келерге тиеш. Міне олар тілеген еді, міне 92-ші бензинға 2 сум 10 тиынға көтерге тілегенлер еді. Әбіз енді рабочий группаның заседаниесінде 50 тиынға көтерілге дейді. Біз рекомендация береміз. Әй ағылы салу станцияларын татушылар, біз бензинні көплеп сатушыларға бейледі. Бейені олар қоя. Біз қаудан алып бейлеріні көтермейміз. Біз өзімізді бік ауыр халді. Бізге аптовы бейлеріні әзірек бейселер еді. Кечерек болсайды ол бәйелер. Узған елінің ғынварында 95-ші марка 37 сом 90 тиен тұрса, бүгін 40 сом 30 тиен, 92-ші бензин бір ел ішінде 2 сом 50 тиенге қиметленген, әдизіл бітінлей 9% қарта. Таблодағы сонлар көз алдында өзгере, ішмекер Анатолий Касалапов та бүгін яғылыққа бәйені арттырды. Бәйелер бізіне де аяқ қолдан бәйлі. Мен қазір ішшілеріме қызмет хақығына төлей алам. Бизнесіні жәйілдіру турында ойлағанда жоқ. Біріншісі һәм соңғысы түгел. Бензин һәм дизельге акцизлар бірінші ғынвардан 50 тиынға көтерілсе де, ол әлі бәйелерде шағылыш тапмаған. Соңырақ сізіләші қиметлену ғынвар ортасында, яйсе февральде болыр деп күтілі. Қазір қолықны ең бір шыған сұрау, башқа товарларға озық тілікке бәйе артмас ма? Білгішілер турдан тұры бәйелерге керек мейді. Барсы да инфляциядан тұра бұл бәхәссіз. Озық түлік қиметләнуіні бензин бәйесіне турыдан тұры бәйләп қарау бүгік дұрыс болмас. Әйтек, ұзған ел инфляция бензин бәйесінен кемірек еді. Тек бензиннің бәйесі бұйыл тағын бір көтерілі әлі. Ол июльде күтілі. Россия хүкіметі 2018-де яғылыққа акцизларына 50-шер тиынға 2 тапқыр арттыруны құптаған еді. Гүзәл Әлімова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Бәйенің түшкен орнында бар Татарстанда сүт сатып алу бәйесі ұзған елінің шушы шыры білен шағыштырғанда 5 сумға кемірек. Әдетте қыш күні шимал аз уақытта ауылда ол юғары тұрайды, жәйін асқа тәгәрі. Тек бұ сезонда қопма қоршы хәл көзетілі. Районлар орасында да ойырма зор. Не үшін Балташта сетіне 22 сумға жияларда, Минзәләде 15-тен артық бермейлер. Ләсен Сабирова республика бойынша шундай аңлашылмаушанлыққа ошықлық кіртерге тырышты. Зинатулиннарның сыйырлары дұрыс сүт бере, юары майлылықта һәм көп итеп, хәтта буаз болғанда да ғайләне шималдан айырмаған. Істәмә кірімнен де артық қалған сүтіне Зинатулиннар сатып жібере. Ой-ой, олинан сүтлерің, молодец. Сынғы арада бәйесі ғына қанағатләндірмей, хәзір олар литрін небары 16 сумнан тапшыра. Кіші қызметі кіре, анары озық түлікке, шуңа көре. Қышқышыр сұйырларының бұзаулы тұрған уақыты шуңа ғадатта декабрда сүт күләмі кемігенде ішкәртушілер бәйені көтері тұрған бұла қам. Мартқа сүт артқаншыға қадар юғары тұта. Тек бұйылғы әзгейет сүт тапшырушыларыны да жүйушыларыны да ғажапке қалдыра. Сыңғылары біздің күл заводларға бәйленгенде. Сүтінде орты көтерме 17 сумлен бірдік нәбіз ноябр ойына жайылыз. Анан соң уже декабр ойына 16 сумле уже сразу понижение болады, потому что заводларға бүк көп шетті сүт көткен деп нейді аңаттылар енді бізге. Крестьяннардан мұна халік көлерге юрамайдыр деп бөлім. Әлі қошаңын ауыл жерінде инкірімлі шығырларының бірсі саналған сүтшілік өз бәйесін юғалта ұзған елінің шушу үкшірі білен шағыштырғанда бәйелер кем дегенде 2 сумға түшкен. Хәтті ой білен ой арасында да айырма бар. Әйтек, Саба районында әлі көптен түгіл сүтіне 19 сумнан жесалар, қазір 18. Камы тамағында 17 сум, Қойбір ауылларында 14 сумнан жіберелер. Мүслімде 15 сум. Әлікігі бәйелер санаулы районларда ғына сақланған. Әйтек, Балташта 22 сум. Қойбір районларда сүт бәйесі 5 сумға қадар түшкен. Бүгін бұл хақта министр хабар етті. Цена вопроса для сельхозформирования Татарстана – это потери более 400 миллионов рублей денежной выручки в месяц. Хотя в магазинах, конечно, молочной продукции дешевле не стало. Фермерлар бірлігінде мұның себеплерін жетірек көрелер. Бару, естественно, монополилар, монополистлар, койсылары сүтіні перерабату дейді. Койсылары сүтіні тапшыра екінші нелерге, регионларға. Шуна көрем, мұнда мен көрем, шунды меж монополистический айтек сговор. Біріншіден, вот әліге уақытта түшіреге, екінші мәртебе ұлтағын түшірге тиеш февральның
азагында мартының башында. Қазір министрлікті фермер һәм зур болмаған хужалықларға сәтіне шәһәрлерге тұрақ микрорайондарға шығып сатарға тәкдим етелер. Ол арада сәт зауытларын тізіклендіріп, ішкәрту көлемін арттыруға шандыралар. Яшыл Өзен районынан Ләйсән Сабирова, Ринат Сафин, Ян ғасыр каналы. Шылбыр белән уратып алынған ішмәкәрлер Қазанның Мусин урамындағы 9-шы айыртында орнашқан кафе бинасы территориясын яулап алдылар, дей бизнес вәкілләре. Аның жерләре күрше элиталы йорт қорамағына күшкен, һәм үз машиналарын қояр өчен территорияны шылбыр белән уратып алғандар. Моңа кадәр уртак кулланылышта булган жерләрнең ни өчен кинәт статусы үзгәргән? Айзат Шаймарданов шул сорауга җавап эзләде. Это граждане появилось непосредственно 3 месяца назад. Менә бу шылбырлы шикләр 3 ай элек барлыкка килде һәм безнең кафе парковка эчендә утырып калды. Нишләргә безгә? Вертолеттан төшеп керегез диләр. Мы можем не с той стороны пройти. Безнең кафе янына хәзер кунаклар машиналары белән бер яктан да килеп туктый алмый. Ә мондагы автомобильләрне калдырсалар, хәтта чүп контейнерларын да алып китеп булмый. Эшләрлек түгел. Казанның Мусин урамы 9-нчы А йортындагы кафе бинасы хәзер айрым утрауны хәтерләтә. Бар яктан да шылбырлы шик белән уратып алынган һәм бу эшне менә шушы күршедәге элиталы 9-нчы йорт хуҗалары башкарган. Үзәренә машина куяр ише. Шунда 2006 елда Казан хакимияте раслаган картада кафе тирәсендәге территория уртак кулланылыш өчен, ягъни сервитут статусында була. Ягъни аның белән кафега килүчеләр дә, күрше йортта яшәүчеләр дә файдалана алган. Ә менә 2013 елда вазгыять кискен үзгәрә. Кафенең барлык җирләре дә 9-нчы йортка күчә. Я, конечно, могу говорить о том, что они захватили эту землю. Балар жерине яулап алганнар деп әйтә алмасам да, бу закон бузулар белән башкарылган, чөнки әлеге жерләрнең статусын үзгәрткәндә кисәте булырга тиеш. Я җәмәгать тыңлаулары, я олыш бирешү оештырыла. Ә монда кафе хуҗаларына хәбәр итмәгәннәр, шул рәвешле бу жерне түрәләр әлеге йортка бүләк иткәннәр дигән сүз. Монда сәер хәлләр шактый булып чыкты. Иң кызыгы, парковканы йорт хуҗалары шылбыр белән жерның статусы үзгәрүгә әйләндереп алмый, ә 3 ел узуын көтәләр. Чөнки шул вакыт эчендә шәһәр хакимиятының карарын шикаять итеп була. Что вы хотите от меня услышать? Абу Спектр идарәче компаниясе җитәкчесе Мусин урамының 9-нчы йорты нәкъ алар карамагында. Аның җитәкчесе Владимир Шишкин комментарий бирүдән баш тартты. Не было в общем пользы. Ну, а по документам, по схеме же там, то есть видно, что... Нет. Так, секундочку, никаких съемок. Кафе керү юлын бетерү инде аяныч нәтиҗәләргә дә китергән. Бинаның икенче катында янгын чыга һәм коткаручылар техникасы керә алмый калган. Эшмәкәрләр генә түгел, күршедәге башка йортта яшәүчеләр дә зыян күргән. Минем тиздән бала табар вакытым җитә. Монда ашыгыч ярдәм машинасы да керә алмаячак. Ә машинаны без күрше урамда калдырабыз. Безгә хәзер юл уртасыннан барырга туры килә. Коляска белән, балалар белән. Ни өчен кафе тирәсендәге җирләрнең күрше йортка күчүен эшмәкәрләрдән яшереп башкарганнар? Казан хакимиятенә без хат юлладык, әлегә җавап юк. Әмма бу сәер күренеш белән хәзер прокуратура һәм Татарстан президенты каршындагы эшмәкәрләр хукын яклау идарәсе кызыксына башлаган. Айзат Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Яңа Агасыр каналы. Ярты гасыр ремонт күрмәгән цирк бинасы яңарды. Биредә капиталь ремонт эшләре төгәлләнеп килә. Хәзер эшчеләр цирк мәктәбен яңарту белән мәшгул. Балаларның яраткан урыны гөмбәзле бина нинди үзгәрешләр кичергән? Бүген берничә сәгатькә цирк үз ишекләрен журналистлар өчен ачты. Андагы үзгәрешләрне Руслан Хөсендинов та күреп кайтты. Цирк бинасына якынлашуга ук беренче үзгәрешләр күзгә чалына. Фасадлары яңартылган, төрле төстәге утлар үзенә тартып тора. Хәзер махсус видео таблога кадәр бар. Старый манеж мы 100% демонтировали до бетона. Ишектән атлап керүгә биредә борынга ремонт исе килеп бәрелә. Бина эчендә әле эш кайны эшләй дә. Казан циркын инде хәзер үк танырлык түгел. Коридорлар илкенәйгән, тагын да яктырган. Иске сәхнәдә гөмбәз дә яңартылган. Ремонт эшләре 9 ай элек башланган иде. Көн саен бер сменада 200 кеше көч куя. Заменили финишное покрытие кровли. Элек түбәдән су үтә иде, хәзер әлеге хилафлыкларны төзәттек. Бинадагы куркынычсызлык та беренче урында кала. Эвакуация планын яңадан төзәттек. Махсус ишек яныннан йөрү юлларында киңәйттек. Казан циркының тарихы да кызыклы. Шерек күлдә урнашкан иске агач бина янып күлгә әйләнгәч төзүләр башта. Ярославль шәһәрендәге корылма үрнәгендә сафка бастырмакчы булалар. Соңрак яш архитектор Геннадий Пищуев уникаль проект төзей. Башкалада 3 елда цирк бинасы калкып чыга. Шуннан бирле инде ярты гасыр ул тамашалары белән балаларны сөендерә. Монда нинди коллективлар гына гастрольгә килми, куелган тамашаларның саны юк. Казан циркы бинасын Юрий Николин да яраткан. Миңа үзебездә һәм чит илләрдәге күп санлы цирклардә эшләргә туры килде, ләкин тамашачы залы, репетиция манежы, грим бүлмәсе һәм башка ярдәмче биналар нәкъ менә сездә уңышлы проектлаштырылган. Яхшы акустика, тигез күзләрдә урттырмый торган утлар куелган.
Ремонттансын сирек бинасы тоғында оңайлырақ болашақ 50 ел ішінде бердегі инженер хамжылық системысы тузған бола. Кондиционерлар да ескірген қазірбыларының хаммасы яңартыла. Ишіні тулысынша башқарып шығы үшін бюджеттан бүлінген 530 миллион сомақша жетешек дилер мұнды шығынлардан сын билет бәйелері өсмәсімі. Узған күн интернет шілтерінде бинаның қазіргі көрінішін көрсетуші видео барлыққа келгеннен сын халық арасында шундай сұрау туды. Билет бәйелері артышақ? Йоқ, 2312 тамашашы үшін әзірленген орындықлар енді тұлысын шәйір яңаларына алыштырылып біткен, қазыраларына пакетлардан алып, юасығына қалы әрімұттансың ең бірінші тамаша бұйылының апрель айында өтерді планлаштырыла. Руслан Құсындинов, Александр Лабанов, Яңаға Сыр каналы. Сіз Татарстан қабірләрі тапшыруының тіп шығарылышын қарайсыз олдағы минутларда. Үйоларын жиыштырға, шүбіләнін үстірмәске, шабып тұрға. Бұйылағанда чиста тұрға тешмекен. Югыся штраф суулары бар. Бұйыл ғамәлгә кірген яңа қағидаларны Фәйрүзә Мәжитова барлады. Ғырыф ғадәтләрне саклап. Нардуған бәйрәмен ішік гүрлей Айгүл Бәдреддинова репортажында. Бұйыл Татарстанда 2,5 миллион квадрат метр тұра қолданылышқа тапшырылашақ. Бұл хақта бүгін хүкімет тартында ұзған республика кеңешмесінде түзіліш министрі Ерек Фәйзуллин хабар етті. Яңа елда бұл бірінші шұнды жиылышаны Татарстан президенті Рүстәм Миңнеханов ұздыра. Бұйыл тұра қолашақ кішілер есімлігінде 300 етін бала мақсус категорияға қараған 200-ге яқын ғайлә бар. 2018 жылда шулай ақ амбулатория учреждениелерін капитал ремонтлау программасы дәвам етешек. 28 яңа клуб өз ішкілерін ашарға тиеш. 100-ге яқын спорт майданшығы салынашақ. Кімдір тобын артында екінші біреулері яңғында, үшіншілері пиротехника хәм жинаячілерден зиян көрген. Яңа ел яллары тұныш ұсса да қырбанларсыз болмай, юл халекатларында 10 кішінің ғымыр өзілі. 500-ге яқын жиная тіркелген. Бүгін қолықның яллы хәм именлігі үшін жауаплылар министрлар кабинетінде елінің бірінші атасына нәтиже ясады. Мейрамның духы менімше сезілді. Бары бір нешікті қазанда матурланды. Яңа ел екелін түшіру ексі бірге бик көңілді ұзды енді. Яқшы өтті, тамен шөтті, яңа елдер ашы өтті. Халық та яңа ел шаралары үшін жауаплы түрәлерді каникул күннәріне емғақ ясай. Около 500 мероприятий, с охватом где-то около 40 тысяч человек. Халық мәдени шараларға көп ерген парклардағына да 150 мін кіші болған тағын шулқадәрі музейларға бара, біреулер рухи азық топлағанда, екіншілері жинаят юлына баса 466 шырақ тіркелі. Совершено 6 убийств. Беремер уақытында 6 өтіру, сәлеметлікке ауыр кетіруінің 17 шырағы тіркелді. Олар негізде есірткіш ішімдіктер ішкенде болған. Урлау шырақларының 20% ұйышма предприятиелерге тұры келі. Қораклар ішшілер болмаудан пайдаланған. 47 жол халакатында 10 кишинин ғымыры үзілі, 64 түрлі ауырлықтағы жарахатлар алған. 76 янғын тіркелген, оларда 6 кіші өлген. Минзеледегі янғында әтесі һәм 2 баласы ут ішінде қалған. Әнилері іште бола. Халық көп жиылған орындарда ғадәттен тыш хәлләр тіркелмей. Янғынға қаршы мақсус режимні бұзған үшін рейдлар уақытында 100 кішіге қарата административ іш ашылды. Пиротехника білен бәйлі янғынлар шықмады, әмі 10 кіші зиян көрді. Ораларында бір бала да бар. Балалар үшін ұйыштырылған шаралар тыныш ұза. Көп кіне шырашу, хәм көп кіне ярашу, көп олимпиадалар өтті. Шыңа көрі бұл жалғына болмады, бұл енді білімні көбейті бойынша да көп кіне мероприятий өтті. Йоллар тәмам, әбейрем шаралар әлі 13-ші ғынварға қадар дәуам етешек. Гүлна Сейфіддинова, Александр Лабанов, Яңаға Сыр каналы. Итересін шу пүләні болса, 2000 сом штраф солашақлары машина ертушілерге тәмәкі тіпшігін ташылап қалдырған үшінде жауап тұтасы. Әміне солымға ташылама ясасынлар үшін документ жиу тәртібі жеңілдетілген. Бұлар бұйылдан ғамәлге кірген законларының қой бірлерігіне штраф салып қойғанша біліп тұруын яқшы екеніне Фәйрүзә Мәжитова инанды. Непонятно, от кого исходят данные сообщения. Телефонға келген СМС-ларының қазір иесі болашақ. Бірінші ғынвардан интернет-мессенджерларда анонимлық рұқсат етілмей. Ол закон білен тыйыла. Бұл иса интернет құшымталарға бары тек мобиль телефонлардан ғана тіркелерге мүмкін деген сөз. Демек тігі еке бұл СМС авторын ашықлау ауыр болмайашақ. Телефон террорлығы деп айтабыз, телефон машиниклары білен бек нық шырай тұрған хәлләрінде. Бұл біздің именлікке оңай иғынты ясарға тиеш. Мобиль ілімті үшін сим-карталарында қазір паспортан болсағына сатырға тиешілер. Бұл мобиль операторларының рәсми кебітлерінде әлік тәшулайды. Лекен интернет сайтларда оны бір нендей документларсызды олырға бола. Біз мұға өзіміз инандық. Данные там ничего не нужно оставлять вам. Все нормально. Нет, ничего не надо. Нет.
Вдруг попадет в двигатель. Тема көтепшігіл двигатель гада лагерга мүмкін күрші машина тәрізесіне де, машина салонына да. Тоғын бір яңалық. Мұнан сан тема көтепшігін ташлап қолдырған машина етушілерге де штраф яңай. На участках железнодорожных путей. Темір ел автомобиль трассаларында харекет уақытында қойнар көл, көмір хам тема көтепшіклерін ташлап қолдыру закон білен тыйыла. Шәхси йортларда яшәүчеләргә дә әзер буласы, өй дөресендә үсеп утырган шик үләненең бийеклеген контрольдә тотасы, аны даими чабып торырга туры киләчәк. Мондый яңалыкны Соба районында узган ел теркәннәр иде. Ширем 15 сантиметрдан бийегрәк үссә штраф салдылар. Бер уйлаганда чиста торырга тиеш бит инде. Әменә солымны кимету өчен документ җыю җиңеләйгән. Хәзер солым идарәсенә реквизитларны күрсәтеп гаризагына язасы, белгечләр кагазларны базадан соратып алачак. Тик һәр яңалыкка ышанырга ярамый. Тизлекне арттырып, бірнеше мәртебе штраф түләүчеләргә 2000 күләмендә пенни өстәргә, ә машина тәрәзәсен караңгылаткан өчен юл йөрү таныклыгыннан азат итәргә һәм штрафларны арттырырга. Әлеге яңалыкларны республика юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясендә инкарь иттеләр. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңалыклар каналы. Татарстанға зәмхәрир солқыннары яқынлаша, гидрометцентр мәғлүмәтіне қорағанда температура кискен түшәшәк. Иртәге һәм пәнҗешәмбе минус 10 градус болса, атна ахырына 15 градус көтеләм, шимбә төнендә минус 22 градус болар дип фаразы белгечләр. Кызлар үз киләчәген юрый торган кияүнең кем булуын багып белер вакыт җитте. Православ диніндәгеләр бу көннәрдә Нордуган бәйрәмен уздыра. Элек-электән алар күрәзәчелек иткән, танымаслык итеп киенеп, йорттан йортка йөргән теләкләр теләгәннәр. Борынгы йолаларны бүген фольклор ансамбльләре саклый, онытылганнарын өйрәнәләр. Нинди гореф-гадәтләр яңартыла? Алдагы репортажда. Нордуган бәйрәменең иң күңелле мизгелләре шундый йорттан йортка йөреп күңелле уеннар үткәрү, тәм-том белән сыйланышу. Нордуган көннәрендә кызлар арасында иң популяры багу. Йөзекләрне, беләзекләрне һәм алқаларны салудан башларга кирәк. Имши Аграфена Васильева багу йоласына зур җаваплылык белән алына. Бу атнада гап-гади, энә, сөт, шәмнәр күңелдәге сорауларга иң дөрес җавапны бирә ди ул. Рождестводан башмануга хәтле багу көннәре башлана. Менә бу арада иң багулар иң дөрес җавапны бирә. Хава торышында элек суган кабыгына ай исемнәрен кушып, өстенә тоз салып белгәннәр. Дым тарткан. Димәк, безнең март айы бик җуыш, бик эреген карлар яки яңгыр булуы мөмкин. Киң таралган һәм иң популяр багуларның берсе ул киез итек ыргыту. Яш кызлар шул рәвешле кайсы якка кияүгә чыгасын белгән. Итекнең башы кайсы якка карый, кияү дә шул яктан булачак. Төрле җырлар, шигырь һәм әйтемнәр дә халык тормышының аерылмас бер өлеше булган. Бу йолаларның бүгенгә кадәр саклануы сөендерә дә, өметтә уята. Осталось желание, я думаю. Бүген күзәтеп тору гына түгел, бәйрәмнәрдә катнашу теләге бар. Борынгы йолалар шуның белән кызыклы да бит, аларның максаты күңел ачу. Айгел Бәдретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгел. Дакар ярышларында нәтиҗәләр ничегрәк? Безнең КамАЗ мастер командасы Дакар ярышының 3-нче этабыннан соң 2-нче, 3-нче урыннарны саклап килә. Аларга алга таба да уңышлар телибез. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Фердус Тямаев сезне 14-нче гыйнвар көне Ульяновск шәһәрендә губернаторский сарайында көтеп кала. Тамашачы сорау буенча 2 концерт булып үтәчәк. Өстәмә концерт сәгат 1-дә. Мегаполис Тун салонында кышкы күпләп сату, эчәшке туннарга 50%-ка кадәр, пуховикларга 20%-ка кадәр ташламалар. Бу файдалы мөмкинлектән кулланып калыгыз. Мегаполис XL сәүдә үзәге 3-нче этаж. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов эксклюзив шоу программалары белән 9 февраль Түбән Новгородта, 10 февраль Космос залында, 2 концерт, 11-е Санкт-Петербургта. Татарстанның атказанган артисты Алсу Ибрагимова иҗатташ дуслары белән концертларына чакыра. 20 гыйнвар Санкт-Петербург, 21 Москва, 31 Чистай, 22 февраль Йошкар-Ала. Ихтибар! Казан! Уникс концертлар залы! 15 февральдан 25-нче кадәр Мунчаташ эстрада театры Шамаламадык дигән өр-яңа тамашасын күрсәтә. Килегез, көтәбез! Распродажа Нового года. Скидки на квартиры от 500 тысяч рублей и даже больше. Звоните прямо сейчас. Осталось несколько дней. Цены отдыхают, а выгоды на каникулах работают только до конца января. Бери Nissan по ценам прошлого года. Звони в автоцентр «Марка». 4 5 3 единицы. Я так давно в России, что уже почти и забыл о том, что я фин.
из финского у меня. Квартира от компании «Юить». В январе обвал цен в Белла Коллекшн. Рождественские скидки на все. Пальто от 1500 рублей. Цены от производителя. ТЦ Кольцо. Второй этаж. Мы держим цены прошлого года. Забирай Datsun в январе с выгодой до 80 тысяч рублей. Автоцентр марка. 4 пятерки, 3 семерки. 18 марта 2018 года. День главного выбора страны. 18 марта. День, который решает судьбу России. День, который определяет наше будущее. 18 марта. Выборы президента Российской Федерации. Каждый гражданин страны, достигший 18-летнего возраста, имеет право голосовать на выборах президента России. 18 марта. День, когда важен каждый голос. Дакар ралли-марафонының 3-ші этабынан соң ик автомобильдер арасында аргентин спортшысы жеңуін байрамитті. Экамаз мастер командасынан Эдуард Николай финишқа 2-ші келіп жетті. Дмитрий Сотников экипажы құмда ботып 1 сағатқа яқын уақытын жоғалтты. Ойрат Мердиев Эдуард Николаевтан қолышып 3-ші нәтиже көрсетті. Жетлесін ау деуам ете Экамаз мастер командасына уңышылар тілейбіз. Әхазір гимнастика турында мәғлімет. Озна койда яңа спорт елына кішкене гимнастика сталары старт берді. Республиканың 5 шәһәрінен жиылған үсмерлер һәм қызлар Қышбабай призын дәғу алай. Ярышлар 2-нче тапқыр ұйыштырылған. Қозан, Шаллы, Әлмәт, Бүгілме, Болдан 160-лап бала келген. Йылдан йыл қатнашушыларының орта баруы бик тә қуанышлы көрініш. Район жетекшілігін әлігі спорт түрін үстіруде хәрі яқлап ярдәм еткен үшін рахметіні жеткіресім келе. Кілемде қобатланмас бейрем рухы. Қышбабай білен қор қызы өзлерді міне деген спортшылар. Боларға қошылып тұрша-тұрша ұсталықларын көрсетелер. Кішкене гимнастик ұсталары диплом һәм призлар яулады. Қышбабай білен қор қызы тұрыш спортшыларға татлы күштенешілер де үлешті. Илдар Сафиуллин, Фуад Гайсин, Булат Шафиғуллин, Яңа ғасыр каналы. Нефтехимик хоккейшылары 2-3 көрсеткіші білен Мәскеуде Спартакқа ұттырды. Оқбарс командасы да бүкіндерді қунақта ойнай. Яңа ел елларының оқырғы күнінде ұзған бұл ұшырашу тамашышылар үшін мауықтырғыш болды. Бірінші голына жеңіл қолдан хожалар ашып жіберді. Ұзақта өтмей қунақлар күшілерін тегізләкпіне қолмеше олға да шықты. Ләкен Северсталь үстінлікіне өз қолына ала. Оқбарс 2-5 есебі білен жеңілуге душар. Ертеге қозанғылар Ригада Динам білен ойнарға әзірлене. Әліге шунды яңалықылар еді, есен сау болығыз. Исен сез, хөрмәтле телевизор караучылар. Татарстан Яңасыр каналында хава торышы чыгарылышы. Хава торышының игнашесе җыелмалы җиһаз җитештерүче Даниил Мастер компаниясе. Гыйнвар аенда гына ош бүлмәсе белән шкаф купага 20% ташлама бүләк итә. Даниил Мастер, Казан Востань урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс Пауды сервисы мәхлүмәте буенча, күн якын чыгышта Бүгілме, Болы, Ознақайда өзі шан бұлдатлы хава. Біраз қуар бұлды ықтимал, температура 8 градус суық. Түн якын чыгышта Түбән Кама, Ақтаны, Шулабуға да өз бұлдатлы хава, Шулай қуарлы, температура 7 градус. Түн якта Мензеле, Әгірші Менделеевскеда қуар яуып өтешек, температура 6 градус суық. Түн якын матышта Орша, Кумара болташта өзі шан бұлдатлы хава. Уақыты білен қуар күтілі, температура 6 градус суық. Күн якын батышта Бұлғар бош өпірәліде біраз қор бұл ықтимал. Температура 5 градус. Үзекте шестай нұрла Тоқсырбайда болатлы синоптиклар қор уақыда еті. Температура 6 градус суық. Олда күнірді да хава тұрышында өзгерішілер күтілмей. Башқылабызда өзі шамылытлы хава күтілі, шулай қорлы. Температура 4 градустан 6 градусқа қадар салқын болашақ. Түн якын батыштан орташа тезілікте жел. Атмосфера басымы Түркімеш бағанасының 754 мм шкелді. Ауының шауыштырма шадымылығы 87%. Магнит долқыны күтілмей. Юларда шулай бұзлы оқ салқаны, иқтибарлы хәм сауқ бұлығыз. Әлігемін әшулар, сізден хаватыршы білен Әлбені Шықапова таныштырды. Есені мен әшек, сау бұлығыз.